Қайырлы күн, құрметті салық төлеушілер. Бүгінгі видеода 913 форма, яғни розничный налогты қалай толтырамыз, соны көрсететін боламын. Ол үшін салық төлеушілер кабинетіне кіріп, ECP ключ таңдаймыз, тұрған орнын көрсетіп, парольді енгізіп, кабинетке кіреміз. Кабинетке кіргеннен кейін настройкаға кіріп, настройка список форм деген таңдаймыз. Бізге 2025 жыл керек. Осы 2025 жылдың 913 формасын таңдаймыз. Біз қазір бірінші кварталға тапсырамыз 2025. Организационная правовая форма дегенге АО туылып болсаңыз юрлицо болады. Мен жағдайымда индивидуальный предприниматель. Вид декларация первоначальная, очередная. Бірінші отчет болса первоначальный болады, қалғандары очередная болады. Мына жерге ИП қай жерде тіркелген, соны көрсететін боламыз. Мен жағдайымда арыз 5817 деген код шығады. Және де жұмысшыны көрсетеміз, бір жұмысшы. Мына жерге қайтадан 5817-ні жазамыз. Бұл тоже ИП қайда тіркелген, соның коды. Келесі страницаға өтеміз. Количество мест осуществления деятельности дегенге мен біреуді жазамын, себебі бізде біреу ғана. Егер екеу болса, екеу жазасыз. Код УГД дегенге 5817. Мына жерге ИП-ның тұрған адресін жазамыз. Екінші страницаға өтеміз. Ставка дегенге әркімдікі әрқылай, әр региондікі негізі розничный налог 4%-тен 8%-ке дейін, бірақ жергілікті маслихат 50%-ға қысқартылмау болады. Мен жағдайымда 2%. Сумма облагаемого дохода бұл сіздің түскен табысыңыз. Мен жағдайымда осындай. Және де сумма расходов работодателя по доходам его работников деген зарплата. Яғни қанша зарплата төленді. Мен жағдайымда 85 мың теңге бір айға, соны 3 айға көбейтеміз. Сол кезде 255 мың теңге шығады. Сақтаймыз. Тексереміз. Жібереміз. Егер де мына жерде ошибка шығып тұрса, бұны төмен жақтан қарайсыз да, міне ошибки деген жерден көріп аласыз. Отправить в ОГД. Ключ таңдап, парольін енгіземіз. Отчетты жібереміз. Отчетты 15 мамырға дейін жіберіп үлгеріңіздер. Назарларыңызға рахмет. Видео пайдалы болса, лайк басып, каналға жазылып қойыңыздар. Тағы да пайдалы видеолар салынатын болады.